Шалкиіз Тіленшіұлы. Ағынды сулар Аймақкөл, тасыса төмбек келтірер. Дұшпанға беліңді шешіп инанба, инантып тұрып өлтірер. Жақсы да келер бұл көпке, жаман да келер бұл көпке. Төңірегін жиғанда сыймайды екен бір кепке. Жағаға жақын қонғанда жайылып сулар алмас па? Жаманға дос болғанда жазым да басың қалмас па? Жат туғанды өз еткен жақсының ғұмыры азақ болмас па? Жауынды күні көп жүрме, жар жағасы тайғақты. Жаманға жақыным деп сөз айтпа, күндердің күні болғанда сол жаман өз басыңа айғақты. Асау тулап жықпаса, артқы айылдың беркигі. Жағаға дұшпан қолы тимеске, артыңда туысқанның көбейгі. Күндердің күні болғанда қырға шықпас жаманның барынан да жоқ игі. Арқаның құба жонында арыстан ойнар шар құрып, атайы ердің тұсында тұлпары тұрар тар бұрып. Сол жаман елден кетер деп, артынан жақсылар қалар шақырып.